Бұл өте маңызды. Қазіргі таңда өте өзекті тақырыптардың бірі. Айтады, Әл-Мақиду Ар-Раби Ашар, 14-ші отырыс, Икраму Әхлил-Илми ва Тауқиируһум, ғалымдарды сыйлау және оларды құрметтеу деді. Бұл қазіргі таңда бізде бауырларда ең қатты кемшілік кетіп жатқан мәселелердің бірі да. Сондықтан бұл тақырыпты кеңірек иншаллах қозғайтын боламыз. Зейін қойып тыңдап отырыңыздар. Баракалафикум. Айтады, инна фаддалал уляма азимун. Расында ғұламалардың артықшылықтары мен абзалдықтары өте ұлы. Ва мансабуһум мансибун джалилун, және олардың мансаптары өте жоғары мансап. Лианнахум абаур рух, өйткені олар рухтың әкесі, адамның ішкі дүниесінің әкесі. Фашшейху абун лир рухи кама аннал валида абун лил джасад. Біздің әкеміз, биологиялық әкеміз, біздің дене мүшеміздің, жана тәніміздің әкесі болатын болса, онда біздің шейхіміз, біздің ұстазымыз, біздің ғалымымыз, біздің ішкі жан дүниеміздің әкесі екенді. Біздің биологиялық әкеміз, біздің тәніміздің әкесі болса, ал біздің шейхіміз, біздің жан тәніміздің ішкі дүниеміздің әкесі екен. Ибн Таймия рахимахулла айтқан екен, Ашшейху вал муаллиму вал муаддибу абун лир рухи вал валиду абун лил джасад. Әдеп беруші, мұғалім, ұстаз, ғалым бұл рухтың, яғни ішкі дүниенің, жанның әкесі. Ал өзіміздің әкеміз бұл адамның тәнінің, яғни сыртқы дене мүшесінің әкесі дейді. Баракалла фикум. Сосын айтады, Убай ибн Каабтың қираатында келгенде, Құранда аят келеді, "Ан-набию ауля бил мукминина мин анфусихим" деген аят келеді. Соның жалғасында Убай ибн Каабтың қираатында "Ва хуа абун лахум" деген қосымша бір сөз келеді екен. "Ан-набию ауля бил мукминина мин анфусихим", яғни пайғамбар мүміндерге өздерінен қатты уайымдайды және ол олардың әкелері деген аят келеді Убай ибн Каабтың қираатында. Осы жерде «Әл-убуватул мазкура фи хадихил қираа лайсат убуватан насаби ижмаан». Пайғамбарымыз салсам баршамыздың биологиялық әкеміз емес екендігі бұл белгілі. Оған ижма бар дейді ондай емес екендігіне. «Ва иннама хиял убувату диниятур рухия». Баракалла фикум. Ал бұл жерде мақсат қылған, меңзеп тұрылған нәрсе ол не екен? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям біздің ішкі жан дүниеміздің әкесі. Бұл бүкіл мұсылмандарға осы дінді үйреткендіктен пайғамбарымыз сасан баршамыздың осы рухани әкеміз. Рухани әкеміз. Баракалла фикум. Фалиатирафу бифадлил муаллимина хаққун ваджибун. Сондықтан мұғалімдердің, ұстаздардың, ғалымдардың, ілім ізденушілердің ақыларын білу бұл уәжіп деді. Олардың абзалдықтарын, артықшылықтарын білу, мойындау, олардың еңбектерін мойындау біліп, бұл әрбір мұсылманның мойнына жүктелген уәжіп. Шуаба ибн аль-Хаджаж рахимахулла айтқан екен, "Куллу ман самиъту минху хадисан фа ана лаху абдун". Мен хадис естіген әрбір адамның құлымын дейді. Құлы дегенде, яғни сәжде етіп құлшылық етпейді, яғни соның қызметінде боламын дейді. Яғни адамның сатып алатын құлы болады, қызметіне сол сияқты. Кімде кім маған бір хадис үйретсе, мен оның қызметіне дайынмын деген мағынада да. Әрдайым оның қызметінде боламын, әрдайым оны құрметтеймін, оны қожайынымдай, төремдей көремін деген мағынада. Тіпті бұл Құраннан пайда алынған екен да. Уастан бата хазал маъна мин аль-Құран Мухаммад ибн Али аль-Утфуи. Мухаммад ибн Али аль-Утфуи деген кісі айтады, "Иза тааллама ал-инсану мин аль-аалими вастафада минху аль-фаваид фа хуа лаху абдун". Кімде кім бір адамнан білім алып, одан пайда алатын болса, ол оның құлы, яғни қызметшісі дейді. Аллах Таала Құранда Кәф сүресінің 60-шы аятында айтады, "Ва из қала Муса лифатаху". Муса өзінің қызметшісіне, яғни құлына айтты дейді. Бұл жерде аятта меңзеліп тұрған бала ол Юша ибн Нун деген кісі, иә. Валам якун мамлюкан лаху. Бәріміз білеміз, Юша ибн Нун деген бұл Мусаның құлы болған жоқ, қызметшісі болған жоқ. Ва иннама кана муталмизан лаху. Ол оның шәкірті еді, одан білім үйреніп жүрген еді. Муттабиан лаху, оның ерушісі еді. Фажаалаху Аллаху фатаху лидалик. Сол себепті, сондықтан Аллах Таала оны қызметшісі, оның құлы сияқты оны жасап қойды дейді. Ол шәкірті еді, бірақ Құранда қалай келіп тұр? Фатаху, оның қызметшісі, немесе оның құл баласы деген мағынадағы сөз келіп тұр да. Ал негізі ол
Musa'nın nesi emes edi? Ешқандай да бір құл баласы емес еді. Бұл жерде ол оның шәкірті болғандықтан сондай дәрежеге Аллах Таала оны теңеп балап қойды. وقد أمر الشرع برعاية حق العلماء إكراما لهم وتوقيرا وإعزازا. Аллах Тағала Құранда, Аллах Тағала шариғатымызда ғалымдардың ақысын беруді, оларды құрметтеуді шариғат етіп қойды деді. İmam Ahmad жеткізген хадисте Убада ибн Самиттің хадисі, Аллах елі саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Лейса мин уммати ман лам юджилла кабирана ва йархам сагирана ва яриф ли алимина хаққаху." Үш түрлі сипатта айтады. Бұл сипатта болмағандар біздің үмбетімізден емес дейді. Біріншісі кім екен? Бізден, менің үмбетімнен емес дейді. Үлкенді құрметтемеген, кішіге ізет көрсетіп, оған мейірімділік танытпаған және ғалымының хақысын білмеген біздің үмбетімізден емес дейді. Қараңыздар, ғалымдардың ақысы қалай тапталып жатыр қазіргі таңда. Бамешесем ондай адамдарды біздің үмбетімізден емес деп жатыр. Ол сәләфи болуы былай тұрсын, ол ғалымдарға тіл тигізіп жүргендер қазір. Ол біздің үмбетімізден емес деп жатыр да, өте төмен адам ол, Аллах сақтасын. Неге төмен адам? Неге Аллах Тағала ғалымдардың дәрежесін осылай көтеріп, олардың ақысын беруді үмбетке парыз қылды? Өйткені ғалымдар, бауырлар, бұлар пайғамбарлардың мирасқорлары. Абу Дарда радиаллаху тааля анху жеткізген хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Оқи кетейік, өте пайдалы хадис. Айтады: "Мен салака тариқан йабтаги фихи илман салакаллаху бихи тариқан илал жанна." Кімде кім білім, Аллах үшін білім жолына шығатын болса, Аллах Тағала сол жолда онымен бірге жәннатқа жүреді дейді. Яғни Аллах Тағала сол жолда оны жәннатқа жүргізеді дейді. Ва иннал малаиката ла тадау ажнихатаха ридан ли талибил илми. Расында періштелер білім ізденушінің істеп жатқан нәрсесіне разы болған күйде оның жолына қанаттарын төсейді дейді. Ва иннал алима ла йастагфиру лаху ман фис самавати ва ман фил арди хатта ал хитану фил ма. Расында ғалымдар үшін аспандағылар мен жердегілер, тіпті теңіздің түбіндегі үлкен балыққа дейін, яғни кетке дейін ғалымдар үшін кешірім тілейді дейді. Аллахтан мейірім сұрайды. Ва фадлул алими алал абиди ка фадлил қамари ала саирил кавакиб. Және ғалымның ғибадатшылдан айырмашылығы, артықшылығы айдың басқа планеталардан айырмашылығы мен артықшылықтары сияқты. Айдың жұлдыздардың үстіндегі артықшылығы сияқты. Яғни аспанда ай қалай көрінеді, я, жарқырап. Оның қасындағы жұлдыздар қалай көрінеді? Өте майда болған күйде, көзге көрінер көрінбес болған күйде көрінеді. Дәл сол сияқты ғалым көзге жарқырап, сондай жанып көрінеді. Ал білімі жоқ ғибадатшылдар сол жаңағыдай айдың қасында жиналған жұлдыздар сияқты, көзге көрінер көрінбес. Сосын айтады: "Иннал уляма варасатул анбия." Расында ғалымдар, бұлар пайғамбардың мирасқорлары. "Иннал анбия алам юрису динарон вала дирхаман." Сондай-ақ пайғамбарлар өздерінен кейін динар да дирхам да мирас қалып қалдырмаған, яғни алтын да күміс те мирас қалып қалдырмаған, яғни дүние мирас қылмаған. Иннама варасул илм, олардың мирас қылғаны, мұра қылып тастағандары білім дейді. Фаман ахаза бихи ахаза би хаззин вафирин. Сондықтан кім сол білімнен алатын болса, онда ол үлкен бір үлеске жеткізген болады дейді. Термизиде, Абу Дауытта, Ибн Маджада, Ахмадта, Даримиде келген хадис, бұл хадис имам Аль-Бани рахимахуллах сахих деген. Енді қараңыздар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде ғалымдарды пайғамбарлардың мирасқорлары етті. Мирасқор дегеніміз кім? Мирасқор дегеніміз сол мирас тастап жатқан адамға ең жақын адам, ең жақын туысқандары. Бір адам өмірден өтсе, артында мирас қалдырса, оның ең жақын адамдары бөліседі. Дәл сол сияқты пайғамбарымызға ең жақын адамдар болғандықтан пайғамбарымыз ғалымдарды өзінің мирасқорларындай дәрежеге көтеріп қойды. Біз білеміз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның үй үшін әлі байт дейді ғой. Әлі байтты құрметтеуіміз керек та. Ғұламаларды дәл сол сияқты құрметтеуіміз керек. Өйткені әлі байт пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жақын туысқандары болғаны сияқты, ғұламалар да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға ең жақын болған адамдар. Біз әлі байтты қалай құрметтесек, пайғамбарымызды қалай ұлықтап, қалай құрметтесек, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның жақын туысқандарын, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның мирасқорларын да солай құрметтей білуіміз керек, бауырлар. Баракаллаһу фикум. Бір күні айтады: "Амсак ибн Аббас радиаллаху анху яуман бирика би Зейд ибн Сабит радиаллаху анху." Сол Зейд ибн Сабиттің түйесін ұстап жүретін болған екен да. Ибн Зейд ибн Сабит келсе, сол түйесін шөктіріп, Зейд ибн Сабитті отырғызатын болған екен.
сөйтсе Зейд ибн Сабит пайғамбар саламның үй ішіне деген құрметті сақтап тұр ғой, енді бұл жерде айтады: атумсику ли ва анта ибну амми расулиллахи саллаллаху алейхи салам, маған осы түйені ұстап тұрып, мен түйені шөктіріп, мен отырғызып жатсың ба, сен Аллах елшісінің көкесінің баласы бола тұра, дейді. Аббас бұл пайғамбар саламның көкесі, соның баласы бола тұра сен маған осындай құрмет көрсетесің бе, десе ибн Аббас радиаллаху тааля анху не деген білесіздер ме? Инна хаказа наснау бил уляма, міне біз ғалымдармен дәл осылай жасаймыз, дейді. Ғұламаларды осылай құрметтейміз, дейді. Бұл сахабалардың, табиіндердің, сәләфтардың жолы. Кім нағыз сәләфи болғысы келсе, сәләфтардың жолымен жүретін, онда ғұламаларды құрметтесін, оларға тіл тигізбесін. Пәленше мынау, пәленше надан біледі, надан білмейді, пәленше де түгенше ол мынаны қолдайды, білмейді. Не сөздер ол, не сөздер? Оның дінге қызмет еткен еңбегі қайда қалды? Осы Аллаһтың дінінің жолында ағарған шашы мен сақалының несі, құны қайда кетті? Егер таптала беретін болса, әркім білгенін айта беретін болса. Баракалла фикум. Нақала ибн Хазм аль-иджма аля тавқир аль-улама ва икрамихим. Ибн Хазм рахимахулла, аль-андалуси рахимахулла, ғұламаларды құрметтеуге қатысты, оларды сыйлауға, олардың дәрежелерін көтеруге, ұлықтауға қатысты иджма келтірген екен. Яғни ғұламалардың аузынан бір ауыздан келіскен келісім келтірген екен. والبصير بالأحوال السلفية يقف على حميد أحوالهم في توقير علمائهم فقد كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا جلسوا إليه كأنما على رؤوسهم الطير لا يتحركون. айтады сәләфи, жаңағыдай тәрбиені көрген адамдар ғұламалардың өзінен үлкен ғұламаларды қалай сыйлағандарын көреді, деді. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сирасына, өміріне қарайтын болсаңыздар, сахабалар радиаллаху тааля анхум пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды сондай қатты құрметтеген. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оларға бір білім хадис беріп жатқан кезде сондай тыныш отыратын болған, құдды бір төбелерінде құс отырған сияқты. Құс сәл қимылдасаң ұшып кетеді ғой, дәл сол сияқты ешбір қимылдамастан, артық іс әрекеттерді жасамастан пайғамбар саламның алдында отыратын болған екен. Мухаммад ибн Сирин рахимахулла айтқан екен: «Ра'айту Абдурахман ибн Аби Лейла ва асхабуху юъзимунаху ва юсаввидунаху ва юшаррифунаху мисляль амир». Мухаммад ибн Сирин рахимахулла айтады: «Мен Абдурахман ибн Аби Лейла және оның қасындағыларды көрдім», деді. Абдурахман ибн Аби Лейла бұл үлкен ғұламалардан. Оның шәкірттері сонша ұлықтайды, дейді. Құдды бір патшаны, бір әмірді ұлықтағандай оған құрмет көрсетеді, оны төресіндей, өздерінің патшасындай санайды, деді. Яхья аль-Мусили рахимахулла айтқан екен: «Ра'айту Малик ибн Анас ғайра марра ва кана би асхабихи мин аль-иъзами лаху ва ат-тавқири лаху ва иза рафа ахадун саутаху саху бихи». Яхья аль-Мусили рахимахулла айтады: «Мен Анас, Малик ибн Анасты көрдім», деді. «Бірнеше рет», деді. «Оның қасындағы шәкірттері оны сондай ұлықтайтын еді», деді. «Егер біреу даусын сәл көтеріп сөйлейтін болса, Малик ибн Анасқа қасындағы шәкірттері бірден сол кісіге қарай бас салады, дейді. Даусыңды бәсеңдет, ғұламаларға олай сөйлеші болма», деп оны бірден тоқтатып тастайды, деді. Сосын айтады: «Фамин аль-адаб аль-лазим лиш-шейх аля-аль-мутааллим мимма ядхулу тахта хаза аль-асл ат-тавадуу лаху валь-иқбалу алейхи ва адаму аль-илтифати анху». Айтады: «Лазым болған, міндетті түрде сақталуы керек болған әдептерден бұл осы негіздің астына кіреді. Шейхті құрметтеу», дейді. «Шейхқа қарай бет алу, шейхтің білімін пайдаланып қалуға тырысу», дейді. وَمُرَاعَاتُ أَدَبِ الْحَدِيثِ مَعَهُ. Онымен сөйлескен кезде әдеп сақтай білу, яғни дистанциямен сөйлесу, иә. وَإِذَا حَدَّثَ عَنْهُ عَظَّمَهُ مِنْ غَيْرِ عُلُوٍّ. Егер оны бір ұлықтағысы, құрметтегісі келсе, шектен шығып кетпестен, яғни пайғамбар дәрежесіне көтеріп жерместен ұлықтау да. Кейбіреулер, мысалы, кейбір ғалымдарды ұлықтаймыз дейді да, оны пайғамбар сияқты қылып жібереді. Пәленше ғалым қателеспеген, қателеспейді. Субханалла, онды пайғамбар деп айта салса, одан да пайғамбар қателеспейді ма? Иә, шариғат мәселесінде қателеспеген. Онда пайғамбар екен да ол сенің шейхің, егер қателеспейтін болса.
Олай емес, бауырлар. Кез келген ғалымның қатесі бар. Әр бір ғалым қателесуші, өйткені ол адам баласы. Адам баласы болғандықтан Пайғамбарымыз айтады: "Күллу бани адама хатта". Әр бір адам баласы көп қателесуші. Ва хайрул хаттаин ат-тауабун. Ал сол қателесушілердің, күнәға жасаушылардың ішіндегі ең жақсылар тәубе ететіндері. Ғұламалар қатені бір қасақана жасамайды. Өйткені олар осы білімді, соншама уақытты Аллах Тағалаға жақындау үшін жұмсады да. Енді олар түбінде келіп шариғатқа қарсы нәрсені әдейі қасақана жасамайды. Біз оларға үзірлерін білеміз қателесіп қалған жерде. Бірақ оларды пайғамбар дәрежесіне көтеріп қоймаймыз. Сосын айтады: "Бәл юнзилуху манзилатаху". Бәлки орнына түсіріп ғұламының дәрежесін береді. "Ли алла яшинаху мин хайту арада ан ямдахаху". Өйткені оны мақтаймын деп, оны жаңағыдай мақтаймын деп тұрып шектен шығып алмасын дейді. Біреулер бір ғалымды мақтаймын дейді, шектен шығып кетеді. "Вальяшкур таалимаху ваядуу лаху". Оның алған біліміне шүкір етіп, яғни рахмет айтып, ол үшін дұға қылып қояды. "Уаля юзхиру листиғна анху". Және оған мұқтаж емеспін деп сезінбейді өзін. Біреулер бір екі араб тілін білсе болды, өзінің жаңағыдай үйреткен ұстазын ұмытып кетеді да. "Уаля юзхи биқаулин ау фиалин". Және ешбір не қылмайды дейді, сөзбен болсын, іспен болсын не қылмайды, оған зиян тигізбейді. "Уал яталаттаф фи танбихихи аля хатаихи иза вақат минху заллатун". Және егер ғалымнан бір қате кетіп қалған болса, жұмсақ сөйлесіп оның қатесіне көркем болған түрде не қылу керек, нұсқау жасау керек дейді. ومما تناسب الإشارة إليه هنا باختصار وجيز معرفة الواجب إزاء زلة العالم وهو ستة أمور. Егер ғалымнан бір қате кетіп қалса, онда әрбір мұсылманға алты нәрсе парыз болады екен. Бір ғалымнан бір қате көрсеңіз, алты нәрсе сізге міндет болады екен. Біріншісі الأول التثبت في صدور الزلة منه. Сол қате шынымен де содан шықты ма деген нәрсе анықтау керек. Біріншісі анықтау керек. Аллах Тағала Құранда айтады: "Я айюхаллазина аману иза жаакум фасиқун бинабаин ин жаакум фасиқун бинабаин фатабайяну". Сендерге бір белгісіз біреу, бір пасық біреу бір хабарды алып келсе, анықтап алыңдар. Ол ғалымнан шыққан қате содан шықты ма, шықпады ма деген сияқты. Ол сол сөзді айтты ма, айтпады ма деген сияқты анықтап алыңдар. Қазіргі таңда анықтау жоқ. Жаңадай бізде бар ғой, самаурын қайнат десе, соңғы адамға жеткенге дейін Самарқанды су басты деген әңгіме да көбінесе. Түсіндіңіздер ма? Біреу пәленше ғалым қателесіп қалды десе, ол алжыған деп айтады, деп айтады да. Ол алжыған деп айтады дейді пәленше ғалымды. Ол пәленше деп жаңағыдай қорлайды деп айтады дейді. Субханалла, қателесті деп айту басқа, алжыған деп айту басқа да. Бірінші анықтап алу керек. Анықтамасаң ертең сен сол жаңағы өтірік хабарды таратқаның үшін ертең сен сұраласың. Қаншама адамдар сол хабарға еріп кетсе, сол күнәнің барлығын сен көтересің, арқалайсың қияметте. Екінші негіз: "Ат-тасаббуту фи кауниха хатаан". Сол ғалымнан шыққан нәрсе қате ма, қате емес пе, соны анықтау екен. "Ва хазихи вазифатул уляма ар-расихин фаюсалуна анха". Оны ғұламалардан сұраймыз. Қатенің қате екенін ғұламалар біледі да, қарапайым халық білмейді. Бір ғалымнан бір сөз шығуы мүмкін, ол оны қате деп білуі мүмкін да қарапайым халық. Ол қате болмауы мүмкін да асылында, ол дұрыс болуы мүмкін, хилафи бір мәселе болуы мүмкін. Сол үшін оны ғалымдардан сұрау керек. Мысалы, осы жаңағыдай заманауи фотоаппараттарға, камераларға суретке немесе видеоға түсу мәселесі. Бұл кейбіреулер бұл қате дейді, немесе жаңағыдай оны айтқан адам адасып кеткен дейді. Бірақ қарасаң, ғалымдар олай емес. Бұл хилафи мәселе, бұл жерде ешқандай әл-уала уәл-бара құрылмайды, жақсы көру жек көру құрылмайды. Ол ақидаға қатысы жоқ, фиқхи мәселе деп былай адекватно қарайды да. Бірақ біздің сол жаңағыдай шашал десе бас алатын кейбір бас кесерлер не қылады, оны үлкен бір проблемаға айналдырып жібереді. Неге? Өйткені жүректерінде басынан бастап бір ауру бар да. Яғни жүректерінде адамның жаңағыдай қателесіп қалуы мүмкін, оған үзір іздеу керек, мына жақта да ақиқат болуы мүмкін деген түсініктер басынан құйылмаған, тәрбие басынан дұрыс берілмеген. Бүкіл нәрсенің айтқанының барлығы солардікі дұрыс, солардікі ғана ақиқат деп үйренгеннен кейін оларға сен бір нәрсені түсіндіріп көр да одан кейін. Өйткені қаншама дұрыс сөз болуы мүмкін, ол негізінде дұрыс та, оның соңы, оның жаңағыдай апаты дұрыс емес түсінік та. Сол үшін ғұламалар айтады: "Ва кам мин аибин қаулан сахихан ва афатуху мин аль-фахм ас-сақим". Қаншама дұрыс болған сөздерді дұрыс емес түсінік сөгуі мүмкін дейді та.
Ол хилафи мәселеде сен келіп өзіңнің ойыңды біреуге жүктей алмайсың. Тем более оның үстіне сен мұқоллитсің да, бір ғалымның сөзін алып алған мұқоллитсің. Енді барып біреуге барып сен өзің ойың жүктей алмайсың. Сен сол мәселені дәлел жүзінде білмейсің да. Сосын барып басқаларға өзіңнің ойыңды жүктегің келеді. Уассалису тарку тибаихи фихи. Үшіншісі сол нәрседе бір ғалым. Енді біріншісі қалай екен? Сол қате ғалымның аузынан шықты ма, шықпады ма? Сол сөз ғалымның аузынан шықты ма, шықпады ма деген мәселе. Шыққаннан кейін не қыламыз? Ғалымдардан барып анықтаймыз, ол қате ме, қате емес пе екен. Ғалымдар қате деп баяндағаннан кейін үшінші деңгейде не істейді екенбіз? Сол қатесіне ермейміз ғалымның. Мысалы, қазір бір ғалымдар, қаншама ғалымдар айтуы мүмкін, пәленше ғалым мына мәселеде қателесіп қалыпты. Мына пәленше айтқан сөзінде десе, жоқ, біліп тұр қате екенін, жоқ, сонда да ереді. Пәленше болған үшін ғана да. Оған ермесе басқалар тастап кетеді деп жаратылыстардан қорыққан үшін ғана еріп жүр да біреулер. Сонда сен таухидің қайда қалды, сенің үйренген иман сабақтарың қайда қалды, үш негіздерің қалды, қайда қалды, оққан таухидің қайда қалды, қайда сенің жаңағыдай сүннеттігің, сәләфилігің? Егер сен адамдардан қорқып жаңағыдай ақиқатты айта алмай жүрсең, немесе адамдардан қорқып көпшілікке еріп жүрсең, сендерден жаңағыдай осындай позицияда жүргендерден хизбилердің, соплардың еш айырмашылығы жоқ негізі. Енді сол қатесінде ермейді екенбіз. Төртінші нәрсе не істейді екенбіз? Илтимасул узри лаху битауилин саигин. Мүмкін болған дәрежеде оған үзір іздейміз. Қателесіп қалды, оның құрметін сақтаймыз. Қателесіп қалды, былайша, былай ойлаған еді негіз, былай болуы мүмкін деп оған не қыламыз? Дұрыс үзір іздей білеміз. Бесіншісі айтады: бадлун нусхи лаху билутфин ва сиррин ла биунфин ва ташхирин. Бір пәленше ғалымнан қате шыққанын білгеннен кейін, оның қатесіне еруді тастағаннан кейін, оған үзір іздегеннен кейін сосын не істейміз? Барып оған насихат қыламыз, өзіне жеке барып оны жаңағыдай айыбын адамдардың арасына таратып, оны жаңағыдай қаралап масқаралап емес, оның өзіне барып жеке насихат қылуға тырысамыз сол ғалымның өзіне. Яғни біз ғалым бізден қабыл ете қоймас, бірақ басқа бір ғалымдарға айту арқылы, басқа бір білім ізденушілерге айту арқылы соған жеткізуге тырысамыз. Әркімнің өзінің жолы бар да. Баракалафикум. Екі жасар бала келіп сізге әңгіме айтып тұрса, сіз оны қабылдай қоймайсыз ғой. Дәл сол сияқты әркімнің өзінің жолы бар. Әс-садису, алтыншы нәрсе істелетін: хиззу жанабихи фәлә тухдару кароматуху фи құлубил муслимин. Пәленше бір ғалым қателесіп қалыпты дейік, ғалымдар қате деп айтты деп атыра дейік, иә, қателесіп қалғаннан кейін не қыламыз? Оның абыройын айрандай төкпейміз, бәлки оның абыройын сақтай білеміз, оның құрметін сақтай білеміз, мұсылмандарды одан қашырмаймыз. Субханалла, қанша уақыт пәленше ғалымды көтеріп көтеріп келеді, бір қателесті өздерінің ойы бойынша алды да бірден не қылды? Аяқтарының астына тастап тастады. Сол ма сендердің ғалымға деген көрсеткен құрметтіліктерің, сәләфи тәрбиелерің? وَمِمَّا يُحْذَرُ مِنْهُ مِمَّا يَتَّصِلُ بِتَوْقِيرِ الْعُلَمَاءِ مَا صُورَتُهُ التَّوْقِيرُ وَمَآلُهُ الْإِهَانَةُ وَالتَّحْقِيرُ. Тағы да бір ескеретін мәселелердің бірі, кейбір адамдарда ғалымдарды құрметтейміз дейді де, бірақ қарасаң негізі ғалымдарды бір қорлап қойған сияқты болады да. Мысалы, кәліздихами әлел әлім, мысалы бір ғалым кетіп баратса, бір білім ізденуші кетіп баратса, топырлап қасында жүреді да. Мысалы, бізде де мешітте, жаңағыдай Памишасамның мешітінде, сол Медина қаласында Шейх Сүлейманның сабағынан шықсақ, қасында білім ізденушілер топырлап жүреді да. Ол жаңа сапта отырған, жаңа намаздың уақытын күтіп отырған қарапайым халық бар, солардың үстін таптап жолда адамдарға жол бермей сөйтіп жүреді да. Негізі ол ғалымдарды құрметтеуге жатпайды. Иә, бір сұрағын сұрағысы келіп тұрған шығар, бірақ ол не қылу керек? Өзінің жолымен, адамдардың ақысын жеместен не қылу керек? Дұрыс жолмен сұрай білу керек та. Біреулер сол жолды қысып жібереді да. Талай болған, мысалы Шейх Раби Ишаға келеді намаз оқуға Памшасам мешітіне, сол жүре алатын кезінде жол бермейді, машинасына дейін жетуге мүмкіндік бермейді да, қысып тастайды. Ол болмайды да. Ва илжаи ля асари субул, сондай бір тар жолмен жүргізіп қояды дейді. Қараңыздар, фама мата Хушейм ибн Башир аль-Васити рахимахулла аль-мухаддис ас-сиқа илля бихаза. Хушейм ибн Башир аль-Васити деген мухаддис фақих кісі осы себепті ғана қайтыс болған екен да. Фақат издахама асхабул хадиси алейхи фатарахуху ан химарихи факана сабаба маутихи. Өйткені бір күні шәкірттері көп жиналады да, жаңағы ол есекпен кетіп баратады, соның есегінің үстінен құлатып жібереді екен, жаңа
неден сондай бір кептелістен есегінің үстінен құлап түседі екен де сол өліміне себеп болады екен. Көздеріме құрметтеймін деп тұрып соңында не қылды? Қасіретке жолықтырды. Олай болмау керек екен. Құрметтесең дұрыс жолмен өзінің ретімен өзінің жөнімен құрметтеу керек барлық нәрсені. Баракалла фикум. Ибн Асакир рахимахулла. Енді бұл шейхтің хафизахулла осы жерде айтқан сөздері аяқталды. Енді қосымша бір пайдаларды айта кетсек, осы тақырыпқа қатысты болғаннан кейін. Ибн Асакир рахимахулла айтады: "Иннама нахтаримука махтарамтал аимма". Бұл қазіргі таңда бауырларға айтар сөзіміз. Айтады: "Біз сені, сен ғалымдарды құрметтеген кезде құрметтейміз" дейді. "Фаиза атлақтал қаула фихим фама нахтаримук". Қашан сен оларға тіл тигізсең, біз сені құрметтемейміз дейді. Яғни кімнің құрметі қашан кетеді екен, ғалымдармен байланысына қараймыз. Ғалымдарды құрметтеп, ғалымдарға сондай мақтау сөздерді айтып жүрген болса, оны құрметтейміз. Ал қашан ғалымдарды кемсітіп, мына пәленшеден білмейді, наман хаждан білмейді, наумнадан жаңағыдай білімсіз, мына пәленше ғана біледі деген сияқты сөздерді айтып жүрсе, біз оларды құрметтемейміз. Өйткені құрметі жоқ, олар ғалымның құрметін білмегеннен кейін бауырлардың құрметін бірінші кезекте білмейді да. Басқа бір сөзінде Ибн Асакир рахимахулла айтқан екен: "И'лам ахи, وفقني الله واياك لمرضاتي". Айтады: "Біл бауырым" дейді, "Аллах тағала мені мен сені туралыққа бастап қойсын, өзінің разылығына бастап қойсын" дейді. "وجعلنا ممن يخشاه ويتقيه حق تقاته". Және өзінен қатты қорқатындардан етсін, өйткені бұл тақуалықтыға жетеді да. Ғалымдарға тіл тигізуден сақтану бұл тақуалықты талап етеді екен адамдардан. Айтады: "أن لحوم العلماء مسمومة". Ғалымдардың еті уланған. وعادة الله في هتك أستار منتقصيهم معلومة. Және Аллах тағала ғалымдарды кемсіткендердің абыройын айрандай төгіп қоятыны бұл Аллахтың заңдылығы дейді, белгілі нәрсе дейді. Сосын айтады: وأن من أطلق لسانه في العلماء بالسلب بلاه الله سبحانه وتعالى بلاه الله سبحانه وتعالى قبل موته بموت القلب. Кімде кім дейді ғалымдарға тіл тигізіп сөйлейтін болса, ол адам өлмес алдын, өмірден өтпес алдын жүрегінің өлуімен Аллах тағала оны сынап қояды дейді. Өйткені Аллах тағала Құранда не деді? Нұр сүресінің 63-ші аятында: "Фалиахдари аллазина юхалифуна амрихи ан тусибахум фитнатун ау юсибахум азабун алим". Сонда елшінің әміріне қарсы келгендер екі нәрседен сақтансын дейді. Не оларға фитна жетуден, немесе оларға ауыр азап келуден сақтансын дейді. Яғни бұл жерде ғалымдарға да қатысы, өйткені ғалымдар пайғамбарлардың мирасқорлары. Захаби рахимахулла айтқан екен: "Суннатуллахи фи кулли ман издаро бил улама ибақия хақиран". Ғалымдарға тіл тигізген әрбір адамның соңы қор болуымен аяқталады дейді. Ол заңдылық, Аллах тағаланың заңдылығы солай екен да. Қаншама ғасырлардан бері қарасаңыздар, ғұламаларға тіл тигізіп келатқандар, олар тарихтың қоқысына тасталады, тарихтың мусорына айналады былайша айтқанда. Шейх Фаузан хафизахулла өте керемет сөз айтады: "Ла яқау фи а'радил улама ахли сунна المستقيمين على الحق الا احد الثلاثه". Ақиқатта дұрыс жолда, дұрыс ақидада болған ғалымдардың абыройына үш адамның біреу ғана тіл тигізеді дейді. "Имма мунафиқун маълумун нифақ". Біріншісі ол мунафиқтығы, екіжүзділігі анық болған мунафиқ дейді. Екінші адам: "Ва имма фасиқун юбғидул улама лианнахум ямнаунаху мин алфиқ". Екіншісі фасиқ адам. Фасиқ яғни сондай бұзық адам да. Өйткені ғұламалар оны пасықтықтан тосады, пасықтықтан қайтарады, сол үшін ол ғұламалар жек көреді дейді. Үшіншісі: "Ва имма хизбиюн даллун юбғидул улама лианнахум ла юафиқунаху аля хизбийятихи ва афкарихил мунхарифа". Үшіншісі немесе адасып кеткен хизбит. Өйткені ғұламаларды жек көреді ол. Не үшін? Ғұламалар оның хизбиясына, яғни сектанттығына келіспейді, оның адасып кеткен дұрыс емес пікірлеріне келіспейді. Яғни ғалымдарды пайғамбарлар дәрежесіне көтеріп алу дегенмен келіспейді. Сол айтса, ол ғалым, ол да адам баласы қателеседі деп айтса, жоқ, оны жек көре бастайды. Неге? Өйткені ол хизбит та, сектант. Түсіндіңіз ба? Хизбит сектант болғандықтан, пәленше дінді, осы ислам дінін пәленше адамдармен ғана шектеп қойғандықтан, сол ғалымдар жайында қателесті деп айтсаң болды, ол жек көре бастайды. Неге? Өйткені оның өзінің құрып алған іштегі несі бар, сектасы, хизбиясы бар, адасқан пікірлері бар. Қашан оған келіспесең, жек көреді сені. Дәл сол сияқты ғұламаларды жек көретін адамдар осы үшеудің бірі болады екен: не мұнафиқ, не пасық, не сектант, хизбит.
Енді тағы бір пайда бар. Бұл шейхіміз Шейх Абдразақ Әл-Бадыр Хафизахулла айтқан өте керемет пайда. Өте алтын сондай бір әріптермен жазылуға лайықты болған пайда. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Зейд ибн Халид радиаллаху тааля анху жеткізген хадисте айтады: "Ла тасуббуддик, сендер қоразды сөкпеңдер" деп. "Ляннаху юқизу лиссалат" деген ол адамдарды намазға оятады деді. Абу Даудта, Ахмадта жеткен хадис, бұл хадис Албани мен Арнаут сахих деген. Енді Шейх Абдразақ Әл-Бадыр осы хадисті түсіндіріп айтады: "Иза кана ан-набию саллаллаху алейхи ва саллям наха ан саббиддик лианнаху юқизу лиссала". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қоразды әтешті сөгуден қайтарған болса, ол адамдарды намазға тұрғызатын, оятатын үшін дейді. "Факайфа биман ясуббу аль-улама алладина юқизуна аль-кулуб ва юнаббихуна аль-гафилин". Онда жүректерді оятатын, ғапілдікке түсіп кеткен адамдарды ұйқыларынан оятып сергітетін ғұламалар жайында не деуге болады деді. Яғни ғұламаларды сөгетіндер жайында не деуге болады да? Біреу егер атешті сөгіп жатса, мынау азанымен қиқылдап ұйқы бермеді ғой деп тіл тигізетін болса, пайғамбарымыз содан қайтарған екен. "Сөкпе, өйткені ол намазға тұрғызады" деп жатыр да. Ал қалайша жүректерді оятатын ғалымдар, жүректерді тірілтетін ғалымдар егер оны сөгетін болса, біреу оған қалай пайғамбарымыз айтар еді? Әлбетте оны сөгуден қайтарар еді. Баракалла фикум. Сөзіміздің соңын шейхіміз Шейх Сүлейманның өте керемет өсиетімен аяқтайық. Шейхіміз Шейх Сүлейман хафизаллаһ айтады: "Бірде маған шейхім айтты" дейді. "Ей Сүлейман, сен хайуаннан төмен дәрежеге түсіп кетуге разы болма" дейді да. Сөйтіп сұрадым дейді, "Хайуаннан адам қалай төменге түсіп кетеді" десе, айтты дейді, "Хайуандар ғалымдар үшін кешірім тілейді, мейірім сұрайды". Иә, білеміз, жаңағы құрт құмырсқаға дейін, судың астындағы үлкен балыққа дейін ғалымдар үшін кешім сұрайды, өйткені олардың дәрежесін, абзалдықтарын біледі. Себебі жер бетіндегі барлық дұрыстық, жер бетіндегі барлық Аллаһтың заңының орнауы бұл ғалымдардың білімі таралып жатқан пайдалар себепті болып жатыр да. Сол ақысын біліп олар ғалымдар үшін кешірім тілейді. "Сен де солардан төмен болып кетпе" дейді, "ғалымдарға тіл тигізетін адамға айналма" дейді. Өйткені хайуан ғалымға тіл тигізбейді да. Көрдіңіз бе? Хайуан ғалымға тіл тигізеді, есек ғалымды сөкпейді, есек ғалымды жек көрмейді. Ал кім ғалымға тіл тигізіп оны сөгіп жүрген болса, біліңіз, ол есектен төмен дәрежедегі адам екен. Адам деуге де келмейтін шығар, есектен төмен дәрежедегі бір жаратылыс екен. Аллаһу тағала аала ва алам, ва саллаллаһу ва саллама барака аля набиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва саллям.